Assalamu alaikum, hurmetli көрермен. Ұлттық арнаның эфирінде ақпарат студияда Дархан Рахымжан, сурдо аудармада Самал Нұрым. Астанада биыл 6,5 мың әлеуметтік пәтер салынбақ. Сондай-ақ 90 мың оқушыға арналған 24 мектептің жобасы әзірленіп жатыр. Президенттің қабылдауында болған қала әкімі Жеңіс Қасымбек осылай деп есеп берді. Кездесу барысында мемлекет басшысына инвестиция тарту шаралары туралы мәлімет берілді. Биылдың өзінде қалаға салынған инвестиция көлемі 200 миллиард теңгеге жеткен. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 20%-ға көп. Экономикалық және әлеуметтік жағдай бойынша есеп берілді. Жылдың басынан 1-90-да жалпы экономиканың әрбір сала бойынша өсім бар, оң динамика. Ақмыл облысындағы Қараөзек ауылында тракторшы іздестіріліп жатыр. Ол түнде техникасымен қар суы жиналған шұңқырға түсіп кеткен. Оқыс оқиғаның мән-жайын әріптесім Омсындық Наурызбаев анықтады. Омсындық, осы уақытқа тракторшыға байланысты қандай мәлімет бар, бөліссеңіз? Иә, Дархан, тракторшыны іздеу жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Бұл жұмысқа 10 адам мен 4 техника жұмылдырылған. Әзірге белгілісі, жоғалып кеткен ер адам 36 жаста болған. Ол түнгі 4-тер шамасында жолдан өтіп бара жатқан кезде техникасымен бірге шұңқырға құлап түскен. Қазір сол су жиналған жерде трактордың төмесі ғана көрініп тұр. Алдын ала болжам бойынша жүргізушіні қарғын су алып кеткен. Жалпы Ақмола облысы Бұланды ауданына қарасты Қараөзек ауылына қарғын су кіріп, көшелерді су басқан, тіпті су үйдің бір ауласына да кіріп кеткен. Қазіргі жағдай осындай. Алдағы мәліметтерді басқа эфирлерде айтатын боламын. Рахмет, Омсындық, ақпарат күтеміз. Ал Қостанай облысындағы Қарамырза ауылында жағдай бүгін тұрақталды. Барлық үйлер судан құрғатылып, тұрғындар баспаналарына орала бастады. Су деңгейі төмендеп, қауіп сейілді. Естеріңізге сала кетейік, Тінтуір өзені арнасынан асып, салдарынан Қарамырза ауылында 35 үйге су кірген еді. Адамдар аман, мал шығыны жоқ. Баспаналар қатты зақымданбаған, тұруға жарамды. Жергілікті билік өкілдері үйлерді қалпына келтіріп, шығынды өтеуге көмек көрсетіледі деп отыр. Оператор Роптың бұрынғы басшыларына қатысты негізгі сот отырысы 17 сәуір күні өтетін болды. Бүгін істің кезекті алдын ала тыңдау өтті. Ал айыпталушы тарап бұған дейінгі отырыста іске қатысты өтініштер жасаған еді. Оның ішінде тағы бір қатар азаматты тергеуге алу мәселесі де бар. Сондай-ақ сотталушылардың төртеуінде уақытша ұстау изоляторынан босатып, үй қамаққа жіберуді сұраған. Дегенмен сот өтініштердің ешқайсысын мақұлдамады. Мы просили направить дело прокуроров. Біз соттан істі прокурорға қайта жіберуін сұрағанбыз. Себебі бұл жерде толық зерттелмеген тұстары өте көп. Біз істі жүргізу кезінде біраз заң бұзушылықтар болды деп есептейміз. Біраз материалдармен бізде айыпталушының өздері де таныса алмады. Бірақ бұл өтінішіміз ескерусіз қалды. Петропавлда мектепке балтала барып, үш баланы жарақаттаған жасөспірімнің өзіне қол жұмсамақ болғаны анықталды. Елді елең еткізген оқыс оқиға ақпан айында болған. Жапа шеккен екі бала бір айға жуық уақыт ауруханада ем алды. Ал сабаққа суық қарумен барған оқушы екі айға қамауға алынды. Құзырлы органдар оның психологиялық диспансерде тіркеуде тұрғанын растады. Енді облыстық прокуратура осы қылмыстық іске қатысты тың деректерді айтты. Басқа балалардың күдіктіге әлімжеттік көрсетіп келгені де белгілі болды. Бала 2021 жылы өз-өзіне қол жұмсамақ болыпты. Оның бойында психологиялық ауытқушылық барын ұзақ уақыт емделіп жүрген мектеп әкімшілігі білген, алайда ешқандай шара қолданбаған. Тіпті жасөспірімнің өз-өзін өлтіруге оқталған туралы денсаулық сақтау органдарына хабарламаған. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымын 75 жылдық мерейтойымен құттықтады. Твиттердегі парақшасына: «Бүгін дүниежүзілік денсаулық сақтау күні. Біз әлем халқының денсаулығын нығайту жөніндегі ұйымның қажырлы қызметін құптаймыз. Қазақстан денсаулық сақтау саласының барлығына қолжетімді әрі әділ болуын толық қолдайды» деп жазды. Дүниежүзілік денсаулық күнін қазақстандықтарда белсенді түрде атап өтіп жатыр. Таңмен таласа астаналықтар ботаникалық бақта жиналып, бір шақырым қашықтықта жүгірді. Салауатты өмір салтын насихаттайтын марафонға тұрғындардан бөлек үкімет мүшелері де қатысты.
Міне сөзден іске денсаулық акциясы басталды. Күннің суықтығына қарамастан мыңға жуық қала тұрғыны қазір акцияға қатысып жатыр. Барлығы жүгіруде. Жалпы қашықтық 1 шақырым. Қатысушылардың арасында денсаулық сақтау министрі, сонымен бірге дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мүшесі, одан бөлек дәрігерлер, осы қала тұрғындары бар. Қазір біз денсаулық сақтау министрі Ажар Иниятқызына жетіп алып, өзіміздің сұрағымызды қойсақ. Ажар Иниятқызы, қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді біз білеміз осы халықтың денсаулығын нығайту үшін, жалпы саламатты өмір салтын насихаттау үшін бізде заң жобасы бар. Енді 2025 жылға дейінде халықтың осы саламатты өмір салтын сақтауды бір 30%-ға ұлғайтамыз деген жоспарларыңыз бар еді. Қазір қалай жүзеге асып жатыр? Дұрыс айтасыз. Ұлттық жоба денсау ұлт атты. Ұлттық жобада саламатты өмір салтын қалыптастыру, бұқаралық спортты дамыту жөнінде үлкен бағыт бар. Осы бағыт бойынша саламатты өмір салтын сақтайтын халықтың санын өсіру керек, 30%-ға жеткізу керек. Бүгінгі таңда 20-дан асып отыр. Біздер дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен бірлесіп зерттеулер жүргізіп тұрамыз. Қазір бізде көбіне қандай аурулар көп жиі кездеседі? Біздердің қазіргі таңда 85% бұл инфекциялық емес аурулар дейміз. Ол артық салмақ, темекі шегу, қан қысымы жоғары, қандағы холестерин. Сондықтан әрбір азамат өзінің 10 дені сау санын білу керек. Ажар Иниятқызы, үлкен рахмет. Олай болса сіз жалғастыра беріңіз. Іске сәт. Шара қазір ғана аяқталды. Қатысушылардың барлығы мәре сызығынан кесіп өтті. Қатысушылардың бірі Ильяспен тілдесіп көрсек. Ильяс, жалпы өзің спортпен айналысасың ба? Күнге осылай жүгіріп тұрасың ба? Иә, мен спортпен таңертең таңғы сағат 7-ден 8-ге дейін 1 сағат жүгіремін. Қалыпты жағдайда 3 километр, 2 километр шамасында жүгіріп, осылай денсаулықты бір спортпен айналысамын. Дүниежүзілік денсаулық күніне арналған мұндай шаралар тек қана Астана қаласында емес, еліміздің өзге өңірлерінде де әртүрлі форматта өтіп жатыр. Асылбек Таньяр, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Коронавирусқа қатысты жарияланған төтенше жағдай биыл күшін жояды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейесус осылай деп мәлімдеді. Бірақ оның нақты уақытын айтқан жоқ. Біріккен ұлттар ұйымының денсаулық сақтау агенттігі COVID-19-ды 3 жыл бұрын халықаралық деңгейде төтенше жағдай деп жариялаған еді. Женевадағы баспасөз мәслихатында Гебрейесус вирустың шығуына қатысты болжамдар әлі зерттеліп жатқанын мәлімдеді. Коронавирус алғаш рет 2019 жылы Қытайдың Ухань қаласынан табылды. Сол уақыт тан бере 7 миллионға жуық адам вирустың құрбанына айналды. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Біздің жаңалықтарымызды Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы мәліметі.